Дорогие мои выпускники, как время быстро мчится. Вроде бы вчера только были первокурсниками, а сегодня без 5 минут специалисты. Мы сегодня с вами прощаемся. Но где бы вы ни были, всегда помните хорошие, веселые моменты студенческой жизни. Будьте достойными мастерами своего дела, чтобы мы, воспитатели, всегда гордились вами. Провожая вас сегодня в самостоятельную жизнь, хочу пожелать солнечной погоды, много хороших друзей, добрых наставников в новом коллективе, ну и, конечно же, здоровья, счастья вам, успехов везде и во всем. Оқуға түсіп, қолына диплом алу әр жастың алаулаған арманы. Міне бүгін де сіздер колледжді тамамдап, жатақханамен қоштасып отырсыздар. 4 жыл бойы жатақханада студенттік өмірдің қызығы мен қиындығына бірге көріп, өзіңе жүктелген тапсырмаларды тиянақты да адал ниетпен орындаған аса белсенді студенттер аз болған жоқ. Жатақхананың қоғамдық өміріне белсенді қатысқан көптеген студенттерге алғысым шексіз. Алдағы өмірлеріңізде қызметте абыройлы, еңбекте адал, еліміздің патриоты болады деп сенемін. Құрметті де қадірлі түлектерім, жолдарыңыз әркез ашық болсын, ақ жол тілеймін. В добрый путь, мои дорогие, в добрый путь, мои хорошие. Дорогие ребята, поздравляю вас. Я хочу, чтобы общежитие оставило в вашей памяти самые светлые, самые добрые воспоминания. Несмотря на то, что не всегда, порой было все гладко и ровно. Впереди вас ждет новая дорога, с новыми встречами и расставаниями, с новыми взлетами и падениями, с новыми мечтами и горящими сердцами. Пусть новый путь станет для вас успешным. Оставайтесь верными себе и своим жизненным ориентирам. Пускай найдете вы себя, свое признание, ведь это очень важный в жизни шаг. Пускай успешным будут ваши начинания. Пускай вздымается счастливой жизни флаг. Құрметті түлектер, алдағы уақытта тек жақсы жаңалықтарың мен жоғарғы көрсеткіштеріңмен қуанта беріңдер. Мен сендердің жоғары білімді, жақсы азамат, білікті маман болып, болашақта еліміздің өркендеуіне үлес қосатындарыңа сенемін. Үлкен өмір жолыңа бастар қадамдарың сәтті болсын. Бәріңе ақ жол тілеймін. Добрый день, я Козловская Александра, студентка первого курса геологоразведочного колледжа. В этом колледже у меня учились мои сестры и братья, и именно они зародили во мне интерес к данной профессии. Сегодня я поздравляю 4-й курс с окончанием учебы. Очень быстро промчались годы обучения в данном колледже, и вот уже сегодня вам пора перевернуть данную страницу жизни. Возможно, это чуточку грустно, но поверьте, вас ждут чудесные перспективы, новые достижения и успехи. Пускай ваша жизнь будет счастливой, яркой и интересной. Вы проделали огромный и нелегкий путь, чтобы стать профессионалами своего дела. И я от чистого сердца поздравляю вас. Поздравляю с новым этапом вашей жизни. Құрметті Семей геологиялық барлау колледжінің түлектері, мен Рысбаев Балымбек, геологиялық барлау колледжінің 1-ші курс ГК-01 тобының студенті, сіздерге жарқын болашақ, ақ жол тілеймін. 4 жыл бойы білім нәрімен сусындап, бүгін әр саланың маманы атандыңыздар. Колледж қабырғасынан алған білімдеріңіз бен егемен еліміздің дамуына үлес қосып, геологиялық барлау колледжінің жоғарғы дәрежеде көрсетулеріңізге тілектеспін. Арман қуып ауылдан асып,
келді көп қыз көп ұл, жатақхана шағын қалашық, болды мекен өңір, көбелектей жауынға ғашық, алып ұшқан көңіл, көңіл тойған қарындар ашық. Студенттік өмір, студенттік өмірді сағындым, бастауындай бағымның. Студенттік өмір ең соңғы кезеңі ерке шағымның. Студенттік өмірді сағындым, бастауындай бағымның. Студенттік өмір ең соңғы кезеңі ерке шағымның. Құрметті біздің жатақхана тәрбиешілері Любовь Балтабековна, Ольга Геннадьевна, Күмісжан Наурызбайына, Айтбала Нұрланына. 4 жыл бойы бізді өз балаларыңыздан кем көрмей, мейіріммен тәрбиелеп өсіргендеріңіз үшін, ақыл ойларыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Сіздердің бізге сіңірген еңбектеріңіз біздің өмірімізде ерекше орын алады. Біз сіздерді жақсы көреміз. У каждого из нас живут воспоминания, как в общежитии мы жили каждый день. И вот настал тот миг, пришла пора прощения, еще один экзамен, и расстаемся мы. Наш воспитатель нам простит все неудачи и то, что мы порой огорчали их. Но может впереди нас что-то дни победы. Прошу вас, воспитателей, поверенность и строго не судите. Мен Айдынбек Шыңғысхан, ФКС 86 топ студентімін. Бүгінгі жүрек жарды ақ тілегімді геологиялық барлау колледжінің номері 1 жатақхана тәрбиешілеріне арнаймын. Құрметті менің сүйікті тәрбиешілерім, сіздерге жылдар бойы анамыздай жанашыр, әкеміздей қамқор, досымыздай сырлас болғандарыңыз үшін шын жүректен алғысымды білдіремін. Сіздерді ақылды тәрбиеші, іскер ұйымдастырушы, жарқын бастамалардың қолдаушысы ретінде ерекше бағалап құрмет тұтамын. Бүгінгідей мерейлі сәтте сіздерге ақ ниетпен мықты денсаулық, қажымас қайрат, талмас қанат, ортаймас бақыт тілеймін. Еңбекте толағай табыстарға, мақсатта биік шыңдарға жете беріңіздер. Абырой беделдеріңіз бен табыс тартуларыңыз арта берсін. Құшақтарыңыз гүлге, қадамдарыңыз нұрға толсын. Әрдайым отбасыларыңыз аман, жүздеріңіз жарқын, мерейлеріңіз үстем болсын. Осы алғыстармен шын жүректен айтылған сөздердің барлығы тәрбиешілер бір өздеріңізге ғана арналады. Құрметті тәрбиешілер, сіздер біздерді сүюді, жақсы көруді, ғажайыпқа сенуді, достарымызға көмектесуді, қандай жағдай болмасын, төзімділік танытуды үйреткен болатынсыздар. Сіздерге айтарым, тәрбиешілер, сіздер әлемдегі ең керемет жансыздар. Сіздер әрқашанда біздің тәтті естелігіміз боласыздар. Сіздерге айтар алғысым шексіз. И вот настал тот самый миг, тот самый час. Звучат прощальные слова, звучат для вас.